құрымтау ауданындағы дөн кен байыту комбинатында жұмышы ауыр жараланды Дөн кен байыту комбинатының 28 жастағы жұмышысы жараланып ауруханаға түсті тау кен шебері су насосын тексерген сол кезде насос бірнеше бөлікке бөлініп жұмышының аяғы мен қолына сақым келді оны алдымен Құрымтау ауданының ауруханасына жеткізгенімен кейін облыстық жедел медициналық жәрдем ауруханасына тасымалданды емде орнында ота жасалды жарақаттың салдарынан қазір ол бүгінгі таңда аудандық ауруханада храмтау аудан ауруханасына түсіп жатыр сондықтан енді қазір бізге хабар жеткен күнден бер бұйрық шығып тағы да басқа да құзырлы органдар бар солармен бірігіп тергеп тексеру жүргізіватыр он шақты күннің ішінде қорытындысы болады деп ойлаймын